бисмиллахи рахманир Құрметті тыңдарман қауым осы күні көке кесті мәуліт мәселесі көп талқыланып жатыр біз осы мәселеде ең алдымен құран мен сүннетке және бізге осы құран мен сүннетті үйрететін ғалымдарға оралуымыз қажет және осы орайда сіздерге шейх мұхаммад насруддин әл әл бір кісімен мәулітке қатысты болған пікір таласын ұсынғымыз келіп тұр шейх әл әл өз қарсыласынан пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам туған күнін яғни мәулітті тойлау жақсы іс пе әлде жаман іс пе деп сұрады қарсылас әлбетте жақсы іс деді сонда шейх әл әл тамаша ендеше осы жақсылықты аллаһтың елшісі саллаллаху алейхи уассалам және оның сахабалары білмей өткен бе деп сұрады шейхтың қарсыласы жоқ деп жауап берді сонда шейх әл бани мен сенің жоқ деген жауабыңмен қанағаттанбаймын негізінде сен бірден әлбетте жоқ аллаһтың елшісі саллаллаху алейхи уасалам және оның сахабалары осы бір жақсылықты білмей қалулары мүмкін емес өйткені біз ислам мен иманды пайғамбарымыз мұхаммадтың жолы арқылы ғана үйрендік саллаллаху алейхи уасалям қалайша енді біз ол білмейтін жақсылықты біліп қалдық бұл мүлде ақылға қонымсыз әрі болымсыз нәрсе деп жауап беруім керек еді деді сонда шейхтың қарсыласы бірақ та пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уаалам өткізу оны еске алу бабынан болғандықтан ол нәрседе оны құрметтеу бар ғой деді шейх әл бәни бұған сен айтып тұрған нәрсе пәлсәпа яғни философия ақылға берілу деп жауап берді біз ол нәрсені де және ол нәрселерді айтқандарды да білеміз әрі олардың кітаптарын да оқып көргенбіз бұның бәрі бос сөз алайда аллахтың елшісі саллаллаху алейхи уасалам адамдарға дағуат қылған кезде исламға толықтай шақырды ма жоқ әлде тек таухидке бір құлайшылыққа шақырды ма қарсыласы тәухидке шақырды деді шейх альбани шақырған ең алғашқы нәрсесі тәухид сосын барып намаз парыз етілді сосын барып ораза парыз етілді сосын барып қажылық парыз етілді кейін исламның басқа да парыздары мен амалдары шариғат етілді демек сен де дағуат қылуда аллах елшісі саллаллаху алейхи уасалам көрсеткен осы жолмен жүр біз қазір ғана сенімен исламда аллахтың елшісі саллаллаху алейхи уасалам білмей өткен жақсылықтың болуы мүмкін емес екендігіне келістік себебі біз жақсылықтың барлығын аллахтың елшісінен саллаллаху алейхи уасалам арқылы білдік негізінде бұл ешбір адам дауласпайтын мәселе әр мен осы нәрседе күмән келтірген адамды яғни аллахтың елшісі саллаллаху алейхи уасалам дінді жеткізгенде кейбір нәрселерді білмей қалған дейтін адамды мұсылман емес деп білемін аллахтың елшісі саллаллаху алейхи уасалам дінге қатысты барлық нәрсені жеткізіп кеткендігін бекітіп күшейте түсетін хадистердің бірі пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уасалам келесі сөздері Аллаққа жақындататын жақсылықтардың ешбірінде қалдырмастан сендерге оны толық жеткізді. демек егер мәуліт жақсылық әрі бізді аллахқа жақындататын ізгі амал болғанда аллахтың елшісі саллаллаху алейхи уасалам оны бізге жеткізген болар еді солай ма әлде жоқ па сосын мен айтып жатқан әрбір әріптесен, сен менімен қанағаттанбастан келісуіңді қаламаймын сондықтан қанағаттанбай қалған жерінде мен мына жерге қанағаттанбадым кеңірек түсіндіріп жіберіңізші деп айтуға сен толықтай еріктісің ендеше осы жерге дейін айтқан нәрселеріме сен менімен -мен толықтай келісесің бе деп сұрады шейх әл әлбәнидің қарсыласы иә yeah, мен сізбен толықтай келісемін деді шейх әл әлбәни бұған былай деп жауап берді аллах саған жақсылықтан жазсын олай болса хадисте аллаһқа жақындататын жақсылықтардың ешбірінде қалдырмастан сендерге оны толық то жеткіздім делінген осыдан келе біз мәуліт жасау рұқсат деп санайтындардың барлығына айтарымыз сендердің пайымдауларыңша мәуліт жақсы іс екен ендеше не сол жақсылықты аллахтың елшісі бізге айтып кеткен немесе айтпаған егер айтып кеткен деп жауап берсеңдер онда сендерге аллах бізге үйреткендей егер шыншыл болсаңдар онда дәлелдеріңді немесе құжаттарыңды келтіріңдер деп айтамыз сөзсіз сендер мәулітке байланысты еш уақытта ешбір дәлел келтіре алмайсыңдар біз мәулітке рұқсат беретін әләуидің де әләуиден басқалардың да кітаптарын оқыдық олардың барлығының айтатын бір дәлелдері мәуліт тойлау жақсы бидғат деген бос сөз ғана негізінде мәуліт тойлау рұқсат детіңдер де рұқсат емес дейтіндер де барлығы да мәуліттің Аллах елшісінің және сахабаларының уақытында тіпті төрт масқап имамдарының уақытында да болмағандығына бір ауызды келіседі дегенмен де мәуліт тойлайтындар мәулітте тұрған не бар бұл бар болғаны Аллах елшісін еске алу емес пе деп шығады біз оларға айтамыз егер сол нәрседе яғни мәуліт тойлауда жақсылық болғанда олар яғни сахабалар бізді оны жасауда озып кеткен болар еді ал аллахтың елшісі саллаллаху алейхи уасалам олар жайында Бухари мен муслимде келген хадисте Яғни, адамдардың ең жақсылары менің дәуірімдегілер сосын олардан кейін келетіндер сосын олардан кейін келетіндер деп кеткенін сен тым жақсы білесің ғой пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи дәуірі өзі және сахабалары ғұмыр кешкен дәуір ал одан кейінгілер табиғиндер ал одан кейінгілер тәби табииндер бұл нәрседе де ешбір талас жоқ олай болса біз сахабаларды табиғиндерді және тәби табиғиндерді білім немесе амал бабындағы жақсылықтың түрінде озып кеттік деген нәрсе ақылға қонымды ма ол нәрсе жалпы мүмкін бе біз жаңа ғана егер бір жақсылық болған болса онда сәләф салихтарымыз яғни алдыңғы өткен ізгілеріміз олардың басында аллаһтың елшісі саллаллаху алейхи уасалам сол жақсылықты білуде әрі оны жасауда бізді озған болар еді деген ортақ ойға келістік солай ма әлде бұл нәрседе күмәнің бар ма деп сұрады қарсыласы дәл солай бұда еш күмән жоқ деді шейх әл әл бани қазіргі кезде тойланып жатқан мәуліт пайғамбарымыздың заманында болмағандығына барлық адамдар бір ауыздан келіседі демек бұл жақсылық аллаһ елшісінің саллаллаху алейхи уасалам заманында да сахабалардың заманында да табиғиндердің заманында да мужтахид ғалымдардың яғни масқап имамдарының замандарында да болмаған екен осы жерде сен айтып жатқан жақсылық яғни мәуліт тойлау осылардың барлығына қалай ғана жасырын қалған екен сен маған осы сұраққа олар бізден әлде қайда білімді болғандары себепті оны білген не болмаса олар оны білмей өткен деген екі нәрсенің бірімен жауап бересің егер олардың өзі білмей қалса біз оның жақсылық екенін қайдан ғана біліп қойдық бізге дін солар арқылы ғана жеткен жоқ па егер олар білген деп айтсақ негізі осы жауап мәулітті тойлауға рұқсат беретіндер үшін олар оны білмей өткен деген жауаптан қарағанда дұрысырақ әрі абзалырақ жауап болып саналады себебі аллахтың елшісі саллаллаху алейхи уасалам дінде бір жақсылықты білмей өткен деп айыптау күпір келтіру болып есептеледі ал олар оны біле тұра жеткізбей кетті деу Аллах елшісінің саллаллаху алейхи уасалам және оның сахабаларының аманатшылдығына тіл тигізу болып саналады біз былай деп айтамыз егер олар білген болса онда неге олардың яғни сахабалардың немесе табиғиндердің немесе ғибадатшылдардың біреуі қателесіп болса да сол жақсылықты істемеген әлде біз олардан қарағанда аллахқа жақынырақпыз ба олардың саны қаншама миллион бола тұра бізден қарағанда аллаһқа жақынырақ бола тұра олардың біреуі де бірде бір рет оны жасамай өткендігі ақылыңа сыя ма сен Аллах елшісінің саллаллаху алейхи уасалам менің сахабаларымды сөкпеңдер мұхаммадтың жаны оның қолында болғанмен яғни аллахпен ант етемін сендердің біреулерің ухут тауындай алтынды Аллақ жолында жұмсаса да менің сахабаларымның берген бір уы садақасына жете алмайды деген сөзін білесің ғой осыдан келе біз бен сахабалардың арасындағы айырмашылықты аңғарған шығарсың өйткені олар Аллах елшісімен саллаллаху алейхи уасалам бірге аллах жолында күресіп дінді пайғамбарымыздан тікелей ешбір дәнекерсіз үйренген демек біз сәләф салихтарымыз олардың басында тұрған сахабалар Аллах олардан разы болсын Аллахқа бізден жақын бола тұра әрі аллахқа жақындататын жақсылықты біле тұра оны жасамай кеткен деген нәрсені мүлде елестете алмайды екенбіз себебі бұл мүмкін емес олай болса мен бағынадан бері айтып жатқан нәрсем яғни мәуліттің дінде жоқ іс екендігі аллаһ қаласа саған түсінікті болған шығар сонда шейх әл бәнидің қарсыласы иә әлхамдулилля толық түсінікті болды деп жауап берді осылайша шейх әл бани өзінің қарсыласына мәуліттің діндегі жасалған бидғат және аллаһ жек көретін нәрсе екендігін дәлелдеп айтып берді әр сөзіміздің соңында әлемдердің раббысы Аллах тағалаға мақтау мадақтар пайғамбарымыз мұхаммадқа оның отбасына және оның сахабаларына Аллахтың игілігі мен сәлемі болсын дейміз